Ал Сыр өңірі 25 тонна қой еті мен 100 тонна сиыр етін экспорттауды жоспарлап отыр. Дегенмен облыста халықаралық стандартқа сәйкес ет комбинаты болмағандықтан салқындатылған немесе тоңазытылған етті шетелге шығару мүмкін емес. Сондықтан қой мен ірі қараны әзірге тірідей сату үшін иранды компаниямен келісім жасалған. Осылайша биыл Қызылорда облысынан Иран Ислам Республикасына 10-15 мың бас қозы мен ірі қара сату жоспарда бар. Қызылорда қаласының шетінен арнайы карантиндік алаң дайындалып, алғашқы лекпен 800 бас қозы экспортталмақ. Иранға жеткізілетін түліктер Қорқыт Ата әуежайы арқылы ұшақпен тасымалданады. Алдағы уақытта ирандық инвесторлармен бірлесіп, Қазалы ауданынан ет комбинатының құрылысын бастау жоспарланған. Иранның өкілдері келіп, ұшақта өзінің шаруашылықтарымен байланыс орнатты. Келісім бар. Сынаққа сәйкес ет комбинатын салуға байланысты 2 тонналық ет комбинатымыз салып болғаннан кейін осы әрі қарай уже ет күйінде өтетін болады әлемдік талаптарға сәйкес.